Ел мерейін көтерер, алаштың рухын аспандатар, саңлақ спортшыларымыздың бағы мен бабын сынар, Лондон олимпиадасына санаулы күндер қалды. 4 жылда бір келетін жарыста алаш жұртының аманатын 115 спортшы ақтамақ. Соның 64-і динамошылар. Еркін күрес, дзюдо, семсерлесу спортынан Лондонға аттанатын саңлақтарымызбен еліміздің ішкі істер министрі, Динамо дене шынықтыру спорт қоғамының төрағасы Қалмұхамбет Қасымов бүгін Алматыда кездесті. Қашанда ырымшыл халқымыз бұл жолда дәстүрден таңбады. Лондонға аттанатын спортшыларымызды Лондон Гранд мейрамханасына жинады. Ақ дастархан жайып, спортшыларға сәттілік тіледі. Лондон олимпиадасында 100 орындар мұрғанды ойлаймын. Дайындығымыз өте жақсы. Командамыз өте дайындап отыр. Солоуи жағынан да, доктор жағынан да дайындап отырмыз. Құдай қаласа, қазағымыз туын жоғары көтеріп жүреміз, биік көтеріп жүреміз. Спортшылардың бәрінен үміт күтеміз. Барлық спортшылар, олимпиадаға баратын спортшылар, барлық елдегілер, олардың бәрі үміткер медальдарға. Сондықтан біздің осы 115 спортшыларымыздың бәрі де үміткер болды. Сондықтан оларға ақ жол, сәт сапар тілейміз.